Сәлеметсіздер ме, 4-ші сынып оқушылары. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы үш таңбалы сандарға көбейту алгоритмі. Бүгінгі сабағымызға негізделген оқу мақсаты көп таңбалы сандарды үш таңбалы санға жазбаша көбейту алгоритмін меңгеріп, көбейту амалына берілген тапсырмаларды орындау. Өрнектерді оқу мен жазу кезінде көбейту амалы компоненттер атауларын дұрыс қолдану. Балалар, өткен сабақты пысықтау мақсатында нөлмен аяқталатын сандарды екі таңбалы нөлмен аяқталатын сандарға көбейту амалына берілген ауызша есептеулерді орындайық. Жарайсыңдар, балалар, есептеулерді дұрыс орындадыңдар. Олай болса, бүгінгі ісімізге сәттілік. Бүгінгі сабағымызда біз үш таңбалы санға көбейтудің тағы бір түрін, ортасында ноль саны кездесетін жағдайын үйренеміз. 2217 мен 205 сандарын көбейту үшін алдымен дәптерімізге баған түрінде жазып аламыз. Бірліктің астына бірлікті, ондықтың астына ондықты, жүздіктің астына жүздікті орналастырамыз. Астын сызамыз. Бірінші, 2217-ні 205 санының бірлігіне көбейтеміз. 5-ті 7-ге көбейткенде 35, 5-ін түсіріп, 3-ін ойға сақтаймыз. 5-ті 1-ге көбейткенде 5, ойдағы 3-пен 8, 8-ін түсіреміз. 5-пен 2-нің көбейтінісінің мәні 10, 0-ін түсіреміз, 1-ін ойымызға сақтаймыз. 5-пен 2-нің көбейтінісінің мәні 10, 10-ға ойдағы 1-ді қосқанда 11, 1-ін түсіреміз, 1-ін алдына жазамыз. Бірінші толымсыз көбейтіндінің мәні 11085-ке тең болды. Енді ондыққа, яғни 0 ондыққа көбейтуіміз керек. Балалар, сендер 0-ге көбейткенде 0 шығатынын жақсы білесіңдер. Олай болса, біз 0 ондықпен көбейтуді жазбай, бірден 100-дікпен көбейтеміз де мәнін 100-діктің астына жазамыз. Екінші толымсыз көбейтіндінің мәнін табамыз. 200-дікті 7-ге көбейтеміз, 14 шығады. 4-ті 100-діктің астына жазамыз, 1-ін ойға сақтаймыз. 2-ні 1-мен көбейтеміз, 2 шығады. Ойымыздағы 1-ді қосамыз, 3 мыңдықтың астына жазамыз. 2-ні 2-ге көбейтеміз, 4 шығады. Ойымызда қосатын сан жоқ, 4-тің өзін жазамыз. 2-ні 2 мыңдықпен көбейтеміз, 4 шығады. 4-ті 100 мыңдықтың астына жазамыз. Екінші толымсыз көбейтіндінің мәнін есептеп жаздық. Енді 2 толымсыз көбейтіндінің мәндерін қосамыз. Бірліктен бастаймыз. 5-тің астында сан жоқ, өзін түсіреміз. 8-тің астында да сан жоқ, 8-ті ондықтардың астына жазамыз. 0-100-дікке 400-дікті қосамыз. 400-дік шығады. 4-ті 100-діктердің астына жазамыз. 1 мыңдыққа 3 мыңдықты қосамыз. 4 мыңдық. 4-ті мыңдықтардың астына жазамыз. 1 ондық мыңға 4 ондық мыңды қосамыз. 5 ондық мың шығады. Ондық мыңның астына жазамыз. 400-дік мыңды 100-дік мыңның астына жазамыз. 2217 мен 205 сандарының көбейтінісінің мәні 454.485-ке тең болды. 3-ке көбейту амалының ортасында ноль саны кездесетін жағдайындағы алгоритмін үйрендіңдер. Және 3 таңбалы санда ноль саны кездесетін жағдайда көбейтуді меңгердіңіздер деп ойлаймын. Бүгінгі алған білімімізді пысықтау үшін келесі тапсырманы өздерің орындап көріңдер. Орындап болды деп ойлаймын. Олай болса, тексеріп көрейік. 2541 мен 205 сандарын көбейткенде, бірінші толымсыз көбейтіндінің мәні 12705. Екінші толымсыз көбейтіндінің мәні 5082. Ал толымсыз көбейтінділердің мәндерін қосқанда 520905-ке тең. 5261 мен 105 сандарын көбейткенде, бірінші толымсыз көбейтіндінің мәні 26305. Екінші толымсыз көбейтіндінің мәні 5206.
61. Ал толымсыз көбейтінділердің мәндерін қосқанда 552405-ке тең. Жарайсыңдар балалар, сендер де дәл осылай шығарды деп ойлаймын. Бірінші толымсыз көбейтіндінің мәнін дұрыс есептеп жаздыңдар. Екінші толымсыз көбейтіндінің мәнін дұрыс есептеп жаздыңдар. Үшінші толымсыз көбейтіндінің мәнін дұрыс есептеп жаздыңыздар. Көбейтінділердің мәнін дұрыс есептеп нәтижесін жаздыңыздар. Жарайсыздар балалар. Балалар, бүгінгі алған білімімізді толық меңгеру мақсатында берілген тапсырмаға назар аударайық. Бұл тапсырмада берілген сандардан сызба бойынша бірнеше өрнек құрып, олардың мәндерін есептеп табасыздар. Ал тапсырманы орындайық. Тапсырманы орындады деген ойдамын. Олай болса, тексеріп көрейік. 1290 мен 409 сандарының көбейтіндісінің мәніне 205 пен 1732 сандарының көбейтіндісінің мәнін қосқанда 882670 саны шығады. 1726 мен 206 сандарының көбейтіндісінің мәніне 409 пен 1511 сандарының көбейтіндісінің мәнін қосқанда 973555 саны шығады. 1732 мен 409 сандарының көбейтіндісінің мәніне 205 пен 1290 сандарының көбейтіндісінің мәнін қосқанда 972838 саны шығады. 1726 мен 205 сандарының көбейтіндісінің мәніне 206 мен 1732 сандарының көбейтіндісінің мәнін қосқанда 710622 саны шығады. Жарайсыңдар балалар, сендер де дәл осылай орындады деген ойдамын. Сызба бойынша өрнектер құрастырдыңыздар, амалдардың орындалу ретін анықтадыңыздар, өрнектердің мәнін таптыңыздар. Тамаша! Келесі тапсырмада есеп берілген. Баспахана әр бумада 2145 оқулықтан 204 бума математика және 302 бума қазақ тілі оқулығын басып шығарды. Баспахана барлығы неше оқулық, неше математика және неше қазақ тілі оқулығын басып шығарды. Балалар, алдымен есептің шартын жазасыздар. Математика оқулығының санын анықтайсыздар, сәйкес өрнекті жазып мәнін табасыздар. Қазақ тілі оқулығының санын анықтайсыздар, сәйкес өрнекті жазып, мәнін табасыздар. Барлық оқулықтың санын анықтап, сәйкес өрнекті жазып, мәнін табасыздар. Жауабын жазасыздар. Тапсырманы орындайық. Есепті орындады деген ойдамын. Олай болса, тексеріп көрейік. Әрқайсында 2145 оқулықтан 204 бума математика оқулығы. Неше математика оқулығы? Әрқайсында 2145 оқулықтан 302 бума қазақ тілі оқулығы. Неше қазақ тілі оқулығы? Барлығы неше оқулық басылып шықты? Шешуі. 2145 пен 204 сандарының көбейтіндісінің мәні 437580. Яғни бұл математика оқулығының саны. 2145 пен 302 сандарының көбейтіндісінің мәні 647790. Бұл қазақ тілі оқулығының саны. Математика оқулығының санына қазақ тілі оқулығының санын қосқанда 1,085,370 оқулық. Яғни баспахана барлығы 1,085,370 оқулық, оның ішінде 437580 математика және 647790 қазақ тілі оқулығын басып шығарды. Сендер де дәл осылай орындады деген ойдамын. Келесі тапсырма. Мектеп оқушылары жазғы демалыста Нұр-Сұлтан қаласынан Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне
саяхатқа баруды жоспарлады. Нұрсұлтан қаласынан Түркістан қаласына бару үшін автобус сағатына 80 км жылдамдықпен 17 сағатта баратындығын анықтады. Нұрсұлтан қаласы мен Түркістан қаласының ара қашықтығы неше километр? Әне анықтап көрейік. Ал, есепті шығарды деген ойдамын, олай болса, тексеріп көрейік. Автобустың жылдамдығы сағатына 80 км. Уақытымыз 17 сағат. Қашықтығы белгісіз. 80 км сағатты 17 сағатқа көбейткенде 1360 км. Яғни, Нұрсұлтан қаласы мен Түркістан қаласының ара қашықтығы 1360 км-ге тең. Жарайсыңдар, балалар, сендер де дәл осылай шығарды деген ойдамын. Есептің қысқаша мазмұнын жазып, амалдарды анықтадыңдар, мәнін дұрыс есептеп жаздыңыздар, жауабын жаздыңыздар. Олай болса, балалар, бүгінгі сабақта біз көп таңбалы сандарды, үш таңбалы санға жазбаша көбейту алгоритмін меңгеріп, тапсырмаларды орындадық. Көбейту амалы компоненттерінің атауларын қолдандық, үш таңбалы сандарды көбейте алатын болдық. Бүгінгі сабағымызға негізделген оқу тапсырмасын өздіктеріңізден орындайсыздар. Тапсырманы орындау барысында дескрипторларды басшылыққа алыңыздар. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар!